Шетелден осылайша кейде шарапат, кейде кесапат келіп жатады. Әсіресе қазір сынға жиі ілігіп жүрген түрік пен үнді сериалдары. Еш мән мағынасы жоқ, сол сериалдар әуелде зиянсыз көрінгенмен әсері жыланның уы сияқты бірте-бірте тарап, көздері жастан құрғамайтын қыздары мен жүздері жауыздыққа толы жігіттері біздің жас ұрпақтың үлгі алып, бой түзейтін кейіпкерлеріне айналып барады. Ұлтқа жанашыр жандар ойбайға салып, оларды тоқтатуды сұрағанымен түк шықпады. Әлди айтып бесіктегі немересін тербетер әжелер әлі сол Анандидің келесі сериясын күтіп отыр. Келіндері енесінің емес, Калянидің қабағына қарайтын болды. Енді қазақтың ертеңіне алаңдаған желідегі жұрт биліктің көзіне түссін деген мақсатпен мынадай ролик жасапты. Елімізде қазақтың ділі мен дінін ұстанып қалған ауыл қазақтары еді. Ал олар сенің жанашырларың еді. Енді міне сенің үнді жарнамаң арқылы ұрпақтың санасы үндіге айналды. Намыс Кезет порталы жасаған бұл видеоны мыңдаған адам көріп үлгерді. Енді ең қажетті жерлерге де жетеді деген ойдамыз.